Ұтылғаныңды мойында. Бір дұрыс емес қадам жасасаң, мен саған мат қоямын. Әлі кеш емес, мен былай оңай жасай аламын. Бірақ жаманша қалайсың ба? Жаманша болады. Бұл әділ емес, сен алдадың. Назар аударыңыз. Ол алдамшы. Сен неге өтірік айтасың? Және де бәрінің көзінше айқайлап. Мен алдамшы дегенді естідім. Бұл барлық ережелерге қарсы. Сенің бізге қандай қатысың бар? Мен төрешімін. Көрдің бе? Ол бұл жерде төреші. Тоқта, сен төреші? Иә, мені әкем тағайындаған. Сұлтан балам, кел бері. Ау, әке. Менде мында мәселе. Шахмат клубындағы тренер 2 күнге сұранып жатыр, ал бізде жарыс болады. Онда маңызды нәрсе бар ма? Соншама маңызды еш нәрсе жоқ. Тек қана той болады, кейін қалдырса болмай ма? Мен сізге не үшін қажетпін? Сен менде жақсы шахматист емессің бе? Төреші болғың келмей ме? Иә, келсем. Асықпа. Біріншіден бірнеше ереже бар. Оу, оу, оны біз түсіндік. Бірақ білесіңдер ме, мен алдаған емеспін. Мен адал ұттым. Ол бәрін өтірік айтады. Мен өз көзіммен көрдім. Ол менің бір тасымды тақташа бетінен алып тастады. Ойынның мағынасы сол емес пе? Көбірек тастарды алып тастау. Ол олай алған жоқ. Мен бұрылғанда өзінің қалтасына, менің бір тасымды қалтасына салды. Төреші мырза, екеуміздің қайсымызға сенесіз? Мен, Сіз қалай мына алдаушыға сенесіз? Ал кеше сен мені дос деп едің. Ал кеше сен мені алдаған емессің. Иә, ал кім 2005 жылы? Болды, тоқтатыңдар. Екеуің де мені шаршаттыңдар. Адал ойнай алмасаңдар, ойнамаңдар. О, жоқ. Бұл анаған әкеп соғады. Неге? Қорқынышты салдарға. Несі бар, жұмыстан шығарады. Бұрылыңдар, ақымақтар! Бәрі оңай, уақыт тоқтап қалды. Өзің айтқанды естідің бе? Не болды? Уақыт тоқтап қалды. Сен уақыт тоқтап қалды дедің. Енді қалай уақыт тоқтап қалуы мүмкін? Ескертейін, бұл сенің салғыртыңнан. Иә, ал бұл сенің кесірінен қатып қалған адамдар. Неге менің кесірімнен? Сенің алдау туралы ойын болмағанда біз үйге кетуші едік. Мен жеңімпаз, ал сен лайықты түрде ұтылдың. Ал біз бұл жерден мүлдем шыға алмаймыз. Неге? Бізді шығармайды. Кім? Кім шығармайды? Балалар, есік жабық. Айттым ғой. Енді қалай шығамыз? Тоқта, сен төрешісің. Сенде қосалқы кілт болу керек. Менде бар, бірақ оның пайдасы барына күмәнім бар. Ал мен тексерем. Жақындай алмай жатырмын. Әкел мен. Былай осы жерден шыға алмаймыз. Тек қана оның бір жолы бар. Қандай? Адал ойында ұту.